естіген жұрт не бірден серпіліп алды, өйткені Данияр Шамшаевтың дәл осы Азия чемпионатында өзбек палуанымен бақ сынасқан сәті барлық өзбек ағайынның да есінде. Бірден белсенді әрекетке көшкен Шамшаев қарсыласының бір күшін байқап көрді. Ал Йонезука болса жақсы бір тың серпінмен татамиға шыққан көрініп тұр. Америка Құрама Штаттарының 2-1 өкілі бұл салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Джек Йонезуканың жасы бар болғаны 19-19-ға енді ғана толған. Жас болса да бас болып жүрген спортшы дәл осы Америка Құрама Штаттарының Йонезука. Ал өзге де жетістіктерін тоқталатын болсақ, 20 жасқа дейінгі Пан Америка ойындарының өткен жылға күміс жүлдегері. Ал Данияр Шамшаевтың әрине үздік нәтижесі биыл Нұрсұлтан қазіргі Астана төрінде тіркелген. 21 жасында Азия сарғырлықты мойындатқан Даниярдың енді біз дәл осы әлем чемпионатында осы нәтижесін қайталасын деген үміт пен сенім арманымыз асқақ. Сол себепті асықпай жүріп, аңдап басып, қарсыласын бір осалтысын таба алады деген ойдамыз. Асықпау қажет, ең бастысы асықпау қажет, өйткені жарыстың алғашқы күнінде естеріңізде болса, Мағжан Шамшидин бірінші айналымда бір азулы қарсылас деп айтуға болмайды. Бірден міне ұтымды шабуыл ұйымдастырған Шамшаевтың қоржында жартылай жеңіс және ауырту әдісіне көшуге болады. Тамаша, жарайсың, дәл осы бетіңнен қайтпа, дәл осы әдістерді біз Шамшаевтың қалай керемет ұйымдастыра білетінін жақсы білеміз. Нұрбол Мырза да жанын шүберекке түйіп отырғандығы сөзсіз. Нұрбол Сүлейменов дзюдодан Қазақстанның ерлер құрамасының бас жаттықтырушысы дәл қазіргі сәтте Даниярдың әрбір іс-әрекетін назарда ұстап отыр. Нұрбол Мырза Азия чемпионатынан кейін сұхбат бергенде әлем чемпионатында да намысты қолдан бермейміз деген. Уақыт туға болады бұл жерде Даниярға, әлде ұтымды шабуыл ұйымдастыруға да мүмкіндік бар, қалқындыру әдісіне көшуге болады. Йонезука енді Даниярдың қазір оң жаңбасына келетін бір әдісіне қарай ыңғайлап жатыр. Бір жарым минут уақыт. Мағжан туралы әңгімемізді жалғайтын болсақ, асықпауымыз қажет деген сөзіміз дәл осы ғой. Жарыстың алғашқы айналымында италиялық палуанмен жолы түйісіп, расымен-ақ бір азулы қарсылас деп айтуға болмайды. Десе де болмашы шабуылдардың бірінде жартылай жеңіс еншілеген италиялық палуан артынша кездесудің соңына дейін дәл осы басымдықты ұстап, Мағжан Шамшидинді жарыс жолынан тайдырған болатын. Енді Данияр дәл осы әріптесінің жеңілісінің есесін қайтарады деген үміттеміз. Бір минут уақыт қалды. Әзірге жаттықтырушы барынша салқынғанды. Өз шәкіртінің өнеріне сенімді. Бұл жерден уақыт туға болады. Тағы да Данияр үшін тамаша мүмкіндік, аяғын босатып алып, егер де бір белсенділік танытып жатса, тағы да кемі 10-15 секундқа дейін уақыт туға алуға тамаша мүмкіндік бар. Алайда Йонезука бұл қарсыластың Шамшаевтың қақпанынан сытылып шықты. Нағыз жалындап тұрған жастардың жол түйіскен сәт екен. Джек Йонезуканың есіне естеріңізге сала кетейік, жас бар болған 19-да, ал Данияр Шамшаев
21-ге енді толды. Азия чемпионатының жаңалығы Данияр үшін бұл әлем чемпионаты бірінші айналымда дәл осы Йонезукамен шайқасымен есте қалар сөзсіз. Тағы бір мәрте белсенділік таныту қажет. Төрт тағанда күресті жатып алуға болмайды. Сылбыр өнер көрсетсе төреші бірден қос дзюдошында тұрғызып жібереді. Босамау қажет дейді Қазақстан құрамасының жаттықтырушысы. Жақындатпау қажет. 2-1-ді ескертуді алса да бұл жерде ешқандай әбестік жоқ. Ең бастысы дәл осы жерден уақыт туға мүмкіндік бар, және осылайша өзіне қойылған міндетті мақсатты Данияр абыроймен алып шықты, және жаттықтырушының да берген тапсырмасын дұрыс орындады. Бірінші айналымнан сүрінбей өттік. Осылайша біз енді келесі айналымда қай спортшымен жолымыз түйіседі, Даниярдың қарсыласы кім болады деген сұраққа жауап беретін болса, оңтүстік